Облыста 71498 шағын және орта кәсіпкер жұмыс істесе, олардың өндірген өнім көлемі биыл 246,3 миллиард теңгені құраған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 18,7%-ға жоғары. Сондай-ақ кәсіпкерлердің екінші деңгейлі банктерден несие алу белсенділігі былтырға қарағанда 65%-ға өскен. Ал бастау бизнес жобасының бастау алғанына 5 жыл. Аталған жоба арқылы биыл қанша адам өз кәсібін ашып, дөңгелетіп отыр. Брифингтен Сапар Жамал, Оразбек жалғастырсын. Өңірде шетелдік инвесторлардың қатысуымен 1,9 триллион теңгеге 13 инвестициялық жоба іске асуда. Олардың ішінде үлкен компаниялар мен холдингтер де бар. Бизнесінің жол картасы аясында облыста 1242 жоба қолға алынған. Ал еңбек нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасымен Тараз, Жаңатас және Қаратау қалаларында 616,1 миллион теңгеге 64 жоба қаржыландырылыпты. Аймақта экспорттаушы кәсіпорындарды қолдау шаралары да тұрақты жүргізілуде. Сауда министрлігі арқылы жүретін Қазтрейд компаниясының сауда саясатын дамыту орталығы бірлесіп кәсіпкерлік субъектілеріне өнімдерін сыртқы нарыққа, бұл дегеніміз экспортқа шығару үшін қолдау жүргізеді. Жалпы бұл қолдаулар 21 жылы қаңтар-тамыз айларында шикізаттық емес тауарлар экспортын көлеміндегі 99 миллион долларды құрады. То есть Жамбыл облысы біз 99 миллион долларға экспорт жасадық деп айтуға болады. Ал бастау бизнес жобасы аясында биыл 4410 азамат кәсіпкерлік негіздерін жан-жақты оқып шыққан. Сондай-ақ бизнес еңбек кәсіпкерлік бастамаларды қолдаудың бірыңғай порталын құруды да жоспарлап отыр. Онда әрбір қатысушы халықты жұмыспен қамту орталығы, немесе кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтары арқылы авторизациялана алады. Содан соң тиісті қолдау шараларын таңдап, қажетті құжаттарды тіркей отырып, нысан бойынша өтінім береді. Но жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында біздің облысымызға 1,8 миллиард ақша келген кәсіпкерлерге өз бизнесін қаржыландыру үшін. Тағын айтып кететін болсақ, бізде қарапайым заттар экономикасы бар. Бүгінгі таңда 234 жоба жұмысқа алынған 94 миллиард қаражат ақшаға. Қазіргі мақұлданып отырғаны 179 жоба 71 миллиард теңгеге, ал қаржыландырған 177 жоба қаржыландырып отыр. Бастау бизнес жобасына 3780 жобаны қаржыландыру үшін 2,2 миллиард теңге бөлінген. Алайда биыл грант алған 1088 түліктің тек 505-і ғана сертификат алыпты. Себебі гранттар алуға конкурс алғашқы жарты жылдықта өтіп кеткен екен. Сапар Жамал, Оразбекова, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.